atamız üşücük Kaybettim bilmediğin hayır olar Girgin oylamağa Özüm ularımla Бүгінгі сіздер өткізіп отырған мына Шоқан Уәлихан атындағы нөмірі 12-ші мектеп гимназиясының өткізген әкелер конференциясы аса жақсы болды деп есептеймін. Өйткені біз енді әкелер айтқанда ұрпақ тәрбиелеудің алдыңғы шебінде тұрған адамдармыз. Біз тек ұрпақ тәрбиелеп отырғанымыз жоқ, біз ұлтты тәрбиелейтін адамдармыз. Біз отанның ертең болашағын жасайтын адамдармыз. Әрине біздің әкелердің осы мектеп аясында төбесін осындай жиі көбірек көрсеткені әрине отбасына да пайдалы, мектепке да пайдалы, тұтас отанымызға, елімізге де пайдалы. Біз былай айтқанда үйде ұл өсіргенмен, өсірдік дегенімізбен болашақ біз осы мемлекет құраушыларды өсіріп отырмыз. Сондықтан сіз болып, біз болып берген тәрбие балаға аса жұғымды болады деп есептейміз. Ұрпақ барлығымыздың келешегіміз. Бұл бірінші рет болып жатқан тарих, осы мектеп тарихында бірінші рет болып жатқан нәрсе деп ойлаймын. Бірақ өзімізше бір керемет бір қосшы салдық. Жақсы. Тағы да бола берсін осындай конференциялар. Енді келісіп жатырмыз ғой. Жылына 2 рет осындай әкелер күні деп конференция жиналыс жасаймыз деп. Содан олайым кездесе берейік. Мына біріншіден әуелден 12-ші мектептің ұжымына, 12-ші мектептің басшылығына жаңағы мыңда бір алғыс. Осы әкелер күнін әкелер шақырып, әкенің жанұяға деген, әкенің жанұядағы рөлін ескеріп, бізге бір тәрбие жағын, мысалы айтқанда үйрету жағын, және мына жалпы жанұядағы сауаттылықты көтеру жағын айтып, сол түрткі болып шақырып, осындай шара өткізгеніне мыңда бір алғыс. Құдайға шүкір, енді осы мектептің осындай тәрбиелі сағаттар көбінен бола берсе, біздің қоғамымыздың ұяшығы ол жанұя. Жанұя толық берекелі болады. Сондықтан болашақта қазақ халқының, қазақ жерінің осындай конференциялар үлкен үлесін қосады. Ұлт болып қалыптасуына. Рахмет сіздерге. Бүгінгі конференция енді не деп айтам, мынандай конференция ешқайсы мектепте болмаған шығар. Шынымен де жаңа бір атан айтқандай, біз әкелер ылғи көлеңкеде қалып қоямыз. Аяқ астынан өстіп бір бізді шақырып, осы біз туралы осындай балаларға төтелей тәрбие беріп, не етіп жатқанға біз қатты қуанып қалдық. Шыны керек, мен жылап жүре жаздадым. Сол сіздерге көп рахмет. Осындай нәрсені біздің 12-ші гимназияға істей алады. Не деп айтамыз? Біздің гимназия сила. Әкелер форумы өте керемет өтті, өте керемет шара болды. Біз енді ата-аналар ретінде күтпеген бір жайт болды. Жақсы әсер алдық, жақсы көңіл алдық. Мектеп директорына, мұғалімдер ұжымына алғысымыз шексіз, көп рахмет айтамыз. Енді осындай шаралар жиі болып тұрса деген бір тілектеспіз.